Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Студияда Ерболат Мұхамеджан, эфирде бас тақырып. Бүгін біздің талқылайтын тақырымыз бұл Қазақстан Наурыз айының Наурыз айында, яғни мұнай өндіру көлемін қысқартады. Қазақстан, яғни осы айда мұнай өндіру көлемін тәулігіне 200 мың баррельге қысқарту жоспарлап отыр. Бұл туралы энергетика министрі Хьюстондағы конференция аясында Қанат Бозымбаев мәлімдеген болады. Мұнай өндіруді қысқарту Қашаған мен Қарашығанақ кен орындарындағы жөндеу жұмыстарына байланысты болып отыр дейді. Сонымен қатар ОПЕК бүгін біздің талқылайтын тақырыбымыз Қашаған мен Қарашығанақты жөндеу жұмыстары, мұнай, газ, химия. Бізде бүгін студияда қонақта энергетика вице-министрі Ақшолақов Болат мырза. Қош келдіңіз. Сау болыңыз. Бірінші кезекте сұрақты бірден түйсін бастайық. Не үшін мұнай өндіру көлемін қысқартып жатырсыздар? Бұл жерде сұрақ мынандай. Яғни жөндеу жұмыстары болғаннан кейін ба, жоқ әлде ОПЕК нақты талап қойып отырғаннан кейін ба? Жоқ, біз негізгі айта кету керек, біздер өткен жылда 2008-де 90 миллионнан астам мұнай өндіреміз. Бұл әрине оны айына бөліп қарайтын болсамыз, әрине бұл бір ай, екінші ай бір-біріне ұқсамайды. Бұның себебі біздер жоспарлаған жөндеу жұмыстарын жүргіземіз әр кен орнында. Өзіңіз айта кеттіңіз, бүгін мысалы бүгінгі мұнай өндірісі төмендегені бұл жоспарлаған төмендеткізу емес, бұл жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқанына байланысты. Бүгін негізгі ірі кен орындар, мысалы ол теңіз қашаған деген, қаршанақ деген кен орындар үш жылда бір ірі жөндеу жұмыстарын жүргізеді. Бұл биыл 2009 жылға келіп отыр, осы үш жылдық мерзім. Сол себептен олар бүгін мысалы осы жылдың наурызынан 10-нан 13-не дейін қашағанда осындай жұмыстар жүргізген. Бұл жоспарланған жөндеу жұмыстары, ешқандай апаттық жағдай жоқ, ешқандай. Сол себептен әрине біздің өндірісіміз сәл төмендейді осы айда. Бірақ олар 13-ші наурыздан бастап, бұл, яғни бір 2-3 күн бұрын қайтадан іске қосылды. Қайтадан 44 мың тоннаға екеуі іске қосылды ма? Жоқ, Қашағанды айтып отырмын. Қашаған. Бұл іске қосылды қайтадан 13-ші наурыздан бастап. Бүгін? Иә, енді бүгін деп айтуға болады. Кеше деуге болады. Иә, бүгін ба, кеше деуге болады. Қайтадан ол күнде күніне 44 мың тонна мұнай өндіретін болады енді қайтадан. Сол бұрынғы жөндеу жұмыстардың алдындағы деңгейі. Министр айтқан 200 мың баррельге қысқартуды, яғни наурыз айында ОПЕК плюс келісім аясындағы өз квотасын орындауға мүмкіндік беріп отыр. Сонда біз қайтадан іске қосып жердік пе, әлде қалай? Біздер жалпы біздер ОПЕК плюс бойынша 1 миллион 860 мыңнан астам өндіруге болмайды бізге негізі күнде. Күнде. Біз қанша өндіріп жатырмыз? 1 миллион 860 миллион баррель деген сөз күндегі өндіріс. Қазіргі уақытта 1 миллион 880, бірақ біздің осы жылдың жоспары бойынша 89 миллион тонна өндіретін болсақ, бұны 12 ай, я болмаса 365 күнге бөлетін болсақ, бұл күнде 1 миллион 840 мың баррель орташа есеппен шығатын көлем. Артық өндіріміз? Артық емес, ол күнделік өндіріс. 1 миллион 840 мың. 40 мың. Қазіргі уақытта жылдың басынан бастап санайтын болсақ, 1 миллион 880, бұл 20 мың баррельге көбірек біздің ОПЕК плюстен алған жоспарымыз. Бірақ біздер осы жылдың ішінде, я болмаса, алдағы алты айдың жылдың жартылығында осындай міндеттерімізді орындаймыз деп осындай уәде беріп отырмыз. Тағы да айта кетейін, 89 миллион тонна мұнай өндірісі болатын болса биыл, ол 365 күнге бөлетін болсаңыз, 1 миллион 840 мың баррель күнделік өндіріс шығады. Сол себептен ол 1 миллион 860 мың баррельден төмен әрине. Болат мырза, енді қараңыз, біз осы күнге дейін ОПЕК келісімін қаншалықты дұрыс орындап келе жатырмыз, және қаншалықты бізге тиімді ОПЕК келісімін орындаған? Сұрақ өте орынды, оның себебі... Тиімсіз тұстары бар ма? Ол негізі бүкіл әлем бойынша қазіргі уақытта өндірілетін 100 миллион баррель күнде.
соның шамасында. Ал тұтынушылар одан сәл артық алады. Ол басқа сөзімен айтқанда 1 миллионнан 2 миллион баррельге дейін күндері көндірісі ол артық болып отыр. Сол себептен бағалар түсіп отыр. Өзіңіз куәгер болдыңыз, осы өткен 3-4 жылдың ішінде мұнайдың бағасы 35 долларға дейін түсті. Трамп айтып жатыр, ОПЕК-ке баған ұстаңдар деп кеше талап қойып жатыр мысалы. Бүгін сондай талап жатыр. Ол енді бағаны қалай ұстауға болады? Бағаны тек қана өндіріспен ұстауға болады. Өндірісті тоқтату бар. Оның себебі тұтынушыларға артық өндірістен келетін мұнай жеткізуге енді мүмкіншілік жоқ қой енді. Нарық деген қанша алатын алады? Артық болатын болса баға түседі. Ал ОПЕК және ОПЕК плюс қосылған елдердің пікір ойы бойынша бұлар өндірісті қысқартатын болса, нарықта артық мұнай болмайды. Сол себептен баға қайтадан көтеріледі. Қазір осы 2016-10 жылдан бастап осы ОПЕК плюс деген бағдарлама жүргізіп отыр, енді келісім деп айтуға болады. Сол келісім бойынша бұл кезде мұнайдың бағасы 35 доллар болған. Ол қазіргі уақытта, мысалы, өткен жылдың, 2018 жылдың қазан айында 85 долларға дейін көтерілді. Қазіргі уақытта 65-67 доллар бір баррель бағасы. Бұл өте жақсы баға бүкіл мұнай өндіретін елдер үшін. Және экономикада жақсы болады. ОПЕК-тің Қазақстандағы ролі қандай негізі? Осы мысалы 25-ші негізі біздер ОПЕК-тің құрамына кірмейміз. Құрамына кірмейміз, бірақ сонда да осы олармен бірге жұмыс істейміз. Енді әлем нарық басқа бүкіл елдер үшін бір нарық қой енді. Иә. Әрине, оның сол бір нарық болғандықтан бүкіл елдердің мұнай өндіретін елдер олар бірігіп бір саясат жүргізу керек негізі. Бірақ ОПЕК деген бұл өте терең баяғы заманнан келе жатқан организация сондай. Олардың өздерінің ішкі саясаты бар, басқа да саясаты бар шығар. Біздер оған кіріспейміз. Сол себептен ОПЕК құрамына кірмейтін елдер үшін ОПЕК плюс деген келісім болған. Біздер тек қана мұнай өндірісінің көлемін және бағаны төмен болмау үшін және өте жоғарыда болмау үшін мәселелерді шешу үшін оған осындай ОПЕК плюс деген келісімге біздер қосылып отырмыз. Ешқандай басқа саясат жағынан болса, біздер бұлармен бірігіп жұмыс істемейміз қазір. Тек қана осы ОПЕК плюс келісім бойынша. Бұл тек қана өндіріс және баға. Осы күнге дейін біз қаншалықты орындадық ОПЕК-тің алдындағы келісімді? 2017-2018 жылдары орындадық, бірақ сәл көбірек өндіретін болғамыз, бірақ ол өте көп емес. Енді артық болса 600 мың. Жоқ, ол артық болса енді күндегі 40 мың баррель болатын болса, одан көп емес. Біздер мысалы былтыр 90-нан астам миллион тонна мұнайды өндіргенбіз. Бұл бірінші рекорд негізі, бұл бұрын біздің елімізде ондай өндіріс болмаған. Бірақ осы биыл олар тағы да бір ұсынысымен шыққан, оны жалғастырамыз деп, осы келісімді жалғастырамыз, сіздер қосыласың ба, біздер қосылдық оған. Енді сол бойынша 1 миллион 860 мың баррельден аспайтын күнделікті өндіріске оған келістік біздер. Егер біз орындамасақ қандай минус келуі мүмкін? Минус өте болмайды, оның себебі біздер... Егер біз орындамасақ, мысалы, біз сол сіз айтқан рекордтан асыра берсек? Мен бүйтіп айтайын сізге, мысалы, салыстыру үшін айтайын, мысалы, Сауд Арабиясы ел және Ресей елдер, олар бірбен ұқсайды мұнай өндірістен жағынан қарайтын болсақ. Мысалы, Сауд Арабтар, олар жылына 600 миллион тоннадан сәл астам өндіріс шығарады жылына. Біздер тек қана 89. Ресей Федерациясы да бірдей енді Сауд Арабтарымен. Өзіңіз енді салыстырасыз, ол біздер 10 есе кішімізді одан. Біздің мысалы қосымша... Біздегі қанда әлемнің нарығына бір қатты әсер етпеуі мүмкін? Қатты әсер етпеуі мүмкін емес, ол солай, шынайы солай. Әрине, бұл ірі елдер, ірі дегенім ол мұнай өндіріс жағынан санайтын болсақ, олар енді сәл төмендететін болса 10% мысалы. Мысалы, Сауд Арабтарының елдерінің 10-15% төмендетін болса, бұл, яғни бұл біздің түгел жылдағы өндіріске сәйкес келеді. Мысалы.
Әрине, біздің онда ролімізді аз емес, бірақ енді біздер мысалы АПЕК құрамына кірмейтін елдердің арасында үшінші орында тұрмыз негізі. Ресей мен Мексикадан кейін. Бірақ сол себептен әрине біздер енді аз емес, 90 миллион доллар аз емес мұнайдың көлемі. Бірақ біздер 10% біздің 10%-ы біз нарықта қарайтын болсақ 12 миллион тонна ғана өндірдік. Қазір егер салыстырмалы ретінде түрде қарайтын болсақ 10 есеге артқан, иә. Иә, әрине, бұл бізде биыл мысалы қаржылық пен теңізде жоспарланған бізде жаңа кен орындары пайда болды, сұрақ туындайды. 90 жылдары сол енді есіме түсіп отырды, мен 12 миллион тонна мұнай өндірдік және соның 12 миллион тонна Қазақстанда өңделді, қателеспесем, мен зерттеген бойынша. Қазір Қазақстанда сол сіз айтып отырған рекордтықтың мысалы қанша проценті Қазақстанда өндіріледі шамамен? 90 миллион мұнай ма өндірілетін? Өңделеді. Өңдеу 90 миллионнан өндіріледі. Енді Қазақстанда ол түсінікті, өңделуін айтып отырмын. Иә, дұрыс. Ішкі тұтынушылар енді тұтынушының жабдықтау үшін енді жаңармай ғой көбі. Оған біздер биыл 17,2 миллион тонна пайдаланамыз. Ол 90 миллионнан шығатын болса. Қалғанын бәрі экспорттаймыз. Шикі мұнай ретте. Шикі мұнай ретте. А былай өңдеу бойынша сонда сол 17 миллионды өзімізде өңдейміз бе? 17,2. Соны өзімізде өңдейміз, иә? Іште, иә. Іште өңдейміз, иә? Ресейден сатып алмаймыз, иә? Жоқ, жоқ. Керемет. Жоқ, ресейден былтыр сатып алғанбыз біздер. Биыл енді сатып алмаймыз. Енді біздер осы биыл бензин алмайтын болдық. Біздер де жеткілікті қазір. Сәйкесінше бағасы түсуі мүмкін бе? Ол бағасы одан да төмен ғой қазіргі. Одан да төмен, иә? Ол қазіргі мысалы салыстыратын болсақ. Негізі кейбір мамандар айтады, эксперттер, негізі егер заңды түрде қарайтын болсақ, бензиннің бағасы қымбат болу керек дейді. Иә. Мысалы, ішкі нарық пен сыртқы нарықты салыстыратын болсақ, біздің қайда төмен? Бізде 2 есе төмен. Иә, мен қарап шықтым. 2 есе төмен. Сол себептен әрине біздің жағармайымыз арзандау. Мысалы келтірейін, біздің 92-ші бензин мысалы 145-тен 155-ке дейін тұрады 1 литрі. Бұл аумаққа байланысты, сеттерге, бизнеске байланысты. Бірақ 153-155-тен аспайды. Ал қазіргі уақытта Ресейдің бензині мысалы, біздің теңгемен айтатын болсақ, 240 теңге тұрады. Иә, тура сонда сапа, біздер әрине біздің жанармайымыз арзан. Көбі бізге келіп енді соны қиылатындар да бар. Есік тіпті ана павлодар солтүстік қазақстанға кіріп әсіресе шекарада орналасқан аумақтарда сондай бар бізде көріп тұрмыз біздер. Енді қараңыз, осы жерде енді бізде және мұнай өңдеуге келдік қой, енді мұнай газ химия дегенге келеміз да. Президенттің айтқан тапсырмасы бар, мысалы мына мен ұстап отырған телефонымның мына пластмасы, бұның барлығы мұнай өнімдері, дұрыс па? Дұрыс. Химиялық. Иә. Қазақстан қаншалықты, сіздердің министрлік қаншалықты осыған қадамдар жасап жатыр? Энергетика министрлігі, яғни мұнай газ химия өндірісі жұмыс жасау үшін біз белгілі бір мұнай химия өндірісінен шығатын тұтынушылық тауарларды немесе шетелге реально тауар ретінде экспорттауға қаншалықты қадамдар жасап жатыр? Өте орынды сұрақ, иә, ол тікелей тапсырма болды, елбасының тікелей тапсырмасы болды біздің сауалымызға. Бірінші рет айттық қазір. Негізі Атырау облысында арнайы экономикалық аумақ бар. Аймақ, иә. Бұл арнайы шетелдік, иә болмаса біздің ішкі инвесторлардың артыру үшін жасалған шешім. Бірақ мұнай химия деген ол сәл мұнай өндірісінен бөлек енді нәрсе. Бұл оның өндеу тереңдігі өте ерекше. Соған байланысты қазіргі уақытта полипропилен шығарылатын зауыттың құрылысы басталды қазіргі уақытта. Кіммен бірлескен? Бұл негізі бірлескен емес, бұл жеке Қазақстан өзіміздікі ішкі инвестор болғанымен бұл Самұрық қазынаға кіретін бірлескен химиялық компания деген бар. Объединенный химический компания. ОХК деген компания бар. Және Қазмұнайгазбен бірігіп олар жасап жатқан жоба. 2021 жылы тапсырылады деп жоспарлаймыз. Енді қазір уақытта күтеміз. Құрылыс жұмыстары басталды. Бұл қаншалықты үлкен зауыт болады? 500 мың тонна полипропилен жылына шығаратын. Ол өте ірі зауыт. Келісімге енді мысалға келтіретін болса, салыстыратын болсақ, мысалы Өзбекстанда тап сондай зауыт 200 мыңнан аспайды. Өзбекстанда бар, иә? Оның қуаттылығы. Біздің зауыттың қуаттылығы 500 мың тонна болады. Бұл ішкі нарыққа арналған ба, жоқ әлде сыртқы нарыққа да? Ішкі нарық, әрине, біріншіден ол ішкі нарықты жабдықтау, бірақ ішкі нарықтың тұтынушылардың пайдаланатыны
проект ол полиэтилен шығаратын жоба. Қазіргі уақытта осы әлемге төрдігіне кіретін бір ірі аустриялық Borealis деген компания бар. Олармен біздің әріптестеріміз қазір келіссөз жүргізіп отыр. Оның аяқталған соң құрылысқа кірісетін болса, бұл 1 миллион астам қуаттылығымен полиэтилен шығаратын зауыт болады. Әрине, ол деген үлкен өте көп қаражат. Ірі зауыт болғандықтан бұл 4 миллиард доллардан астам қаражат керек болады. Оны орындау үшін, іске қосу үшін. Әрине, ол деген өте сондай мұқият ретінде қарастыратын мәселе. Әрине, сол келіссөздерден жақын арада бітеді деп енді күтілудеміз. Тағы қандай жоспарлар? Және қазіргі уақытта тағы бір жекеменшік проекттер бар. Енді мысал келтірейін, полиэтилен терефталат кислота деген жобалар бар. Олар да Атырауда дамығанда. Бұл кезінде Атырау мұнай өңдеу зауытында ароматика деген жобаны аяқталған жоба бар. Олар негізі бензол мен параксило шығарады. Қазіргі уақытта енді шығарып жатыр. Бірақ бұл деген мұнай мен газбен шығатын өнім. Бірақ бұны әрі қарай өңдеу үшін оған арнайы зауыт керек. Сол үшін тағы да бір жоба бар, бірақ әлі ол құрылысы басталмаған, әлі зерттеу және инженерлік жоба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл деген полиэтилен терефталат өте ол пайдалы бізге, елімізге. Бізде қазіргі 100% импорт қазіргі уақытта. Пакеттер барлығы? Жоқ, ол пакет емес. Полиэтилен терефталат ол негізгі тамақ индустрияда және медицинада пайдаланатын өте таза пластиктер. Және киім тіккенде оның ішіне де пайдаланатын. Түймелер. Жоқ, именно солар енді... Киім тіккенде пайдаланатын. Киім тіккенде ол жіп ретінде қосылатын. Түсіндім. Соған осындай өндірісті... Қазір тіпті аяқ киімдерді, спорт аяқ киімдердің барлығы содан төлейді. Бірақ енді үйтіп айтуға болады, бірақ ол оған келмейді. Ол негізі тамақ шығаратын индустрияға және көбі медицинада пайдаланатын. Түсінді. Пластиктер. Және тағы моны қалыларды? МТБЕ, ол деген метилтритбутил эфир деген өнім бар. Оған да шығаратын, ондан да бір ой пікірлері бар жоба. Өте көп екен қарап отырсаң. Және бензол деп айта кеттім ғой, бензолды да әрі қарай өндіру үшін, онда ол да біздің осындай ой пікірімізде бар. Бензолдан негізі нейлон дегенді шығаруға болады. Нейлон негізі ол киім тігу, маталар тігу индустрияда пайдаланады. Егер осы жобалардың барлығы, енді сіз айтып отырсыз жаңағы, Самұрық-қазына мен біріккен жоба 2021-де беріледі деп, зауыт іске қосылады деп. Қалған жобалар ол қазір зерттелу үстінде, дұрыс па? Экспертиза. Полиэтилен бұл келіссөзде. Келіссөзде. Ал мен қалғандар айтқан, ол зерттеу емес, ол техникалық жобаны әзірлеу. Әзірлеу, техникалық жобаны. Іске қосылса, қаншама адам жұмыспен қамтамасыз етеді, дұрыс па? Бірталай, иә. Мысалы, бірінші полиэтилен мен полипропилен ол бітетін болса, құрылыс кезінде 5-10 мың адамға дейін жұмыс. Қазақстандық кадрлар дайын. Бірақ құрылыс біткен соң, одан кейін 350-400 адам тұрақты жұмыспен қалады. Керемет. Енді тағы сұрақ туындайтынында, мысалға біз білеміз, енді өзіңізде білесіз, мұнайдың сапасына байланысты. Өзен мұнай газ, қаражанбас, ол жақтағы мұнайдың сапасы негізі керемет емес. Ол Кысырудан белгілі, баяғыдан бергі қазылып жатқан. Жалпы ол жақта бір химиялық зауытта шу, немесе басқа зауыттарда шу жоспарларыңыз бар ма? Негізі, мысалы, өзенде айта кеттіңіз, өзенде, мысалы, газ өндейтін зауыт бар. Қазір уақытта баяғыдан бері атқан зауыт. Оны кеңдеуге болады, мысалы. Оны газбен жабдықтап, оны әрі қарай енді жалғастыруға да әрине болады. Бірақ мұнай химияны өнімдерін шығару үшін оған тұрақты нарық керек. Тұрақты жетіп тұратын мұнай керек. Мұнай емес, нарық керек. Нарық керек па? Енді мұнай табылар, бірақ нарық керек. Түсінікті. Осы мысалы, біздер пластик шығаратын болсақ, оған нарық жоқ болса, бұл жобаға құйылған қаражаттың бәрі нөл болып қалады. Ол деген енді жоғалтқан ақша деп санауға болады. Келісемін. Әрине, бұған тұрақты нарық керек. Одан бұрын ешкім ешқандай істі инвесторда келмеуі мүмкін. Әрине, келмейді. Түсінікті. Келмейді. Енді біз келесі бір соңғы бір екі сұрағымызға көшейік. Ол мынадай сұрақ. Жаңа бізде қазір инвесторлармен, әсіресе шетелдік осы мұнай саласына құйылып отырған инвесторлармен 30-40 жылдарға дейін, қателеспесем.
контракт. Әрі контракт байланыс. Иә, әрі контракт қой. Әрі контракт деген болсақ, иә, дұрыс айтқан. Әрі контрактлар. 30 жылдан аяғында. Иә. Енді олар сол кезде контракт жойылады, кетеді деген сияқты мысалға. Ары қарай не болады? Қандай риск бар? Шалпы. Бізде не болады? Қаншалықты біз өзіміз Қазақстан өзі игеруге немесе өзі қадамдар жасауға қаншалықты дайын немесе жаңа инвесторлар іздейміз? Әлде қалай болады жалпы? Бұл деген мәселе бұл техникалық жағдайға байланысты. Бұл өте терең мәселе сияқты мен ойымша. Теңіз кең орын алатын болсақ, я болмаса қашаған алатын болсақ, ол техникалық жағынан, технология жағынан ол оңай жобалар емес. Енді біріншіден бұл мысалы теңіздің мұнайында 14%-ға дейін күкірт бар. Иә. Оны шығару және оны осылай мұқият ретінде пайдалану, оны өндеу деген мәселелер өте қауіпті жағдай туғызуға мүмкіншілік береді. Оған өте мұқият болу керек. Сол себептен біз әрине ол әлемге танымал технологияны пайдалану керек. Және сапалы мамандар. Және тәжірибелі мамандар, инвесторлардың тәжірибесімен келетін мамандар қажет өте. Бірақ шынайы айтқанда осы соңғы 20 қанша жыл болды? 25-26 жыл болды соңғы бірігіп жұмыс істеп жатқанымыз. Әрине біздің мамандарымыз да өсіп жатыр, білім алып жатыр. Сол себептен мысалы 30-30 жылдардың аяғында контрактор бітетін болса, көреміз енді, мүмкін өздеріміз же ары қарай арттырамыз жұмысты, я болмаса тағы бір инвестор, я болмаса қазіргі инвестормен жалғастырамыз ба? Бұл негізгі сол уақытта келешекте болатын саясатқа байланысты болады. Бірақ ең маңызды мәселе бұл техника жағынан. Әсіресе қашаған айтатын болсақ, бұл теңізде орналасқан бір авария, бір апаттық жағдай болатын болса, бұл өте қауіпті. Бұл деген теңізге өте қауіпті, экологияға қауіпті болады. Риск бар? Әрине бар. Бұл тек қана былай жай жұмыс емес, оған өте-өте қазір қандай да бір механизм ойластырып жатырсыздар ма негізі министрлік? Қандай да бір механизм ойластырып отыр ма осыған қатысты министрлік? Енді бірақ негізі заң бойынша мысалы контракт біткен соң әрине ол бүкіл мұнай кең орын бүкіл деген өндіріс ол біздің елімізге 100%-мен келеді. Бірақ оны жалғастырып өндіріс жалғастыру үшін әрине маман керек, білім керек, қаражат болу керек. Және мұнайдың өзі бітпеу керек дейсіз ғой. Жоқ, мұнайдың өзі бітпейді. Мысалы, теңіз кен орнын айтатын болсақ, ол кезінде Совет одақ кезінде ашылған кен орны ғой. Оған осы мысалы теңіздің кен орнының өмірі 100 жылдан асып кетеді. Иә, біздер қазіргі техникалық схема бойынша мысалы өзеннің өзін қарайтын болсақ, енді өзеннің өзі енді ол да ескеріп отырған ғой енді. Бірақ теңіз мысалы техникалық жоба бойынша 2090 жылдарға дейін жоспарланған өндіріс. Түсінікті, түсінікті. Керемет жауабыңызға рахмет. Енді сіз жаңа айтып қалдыңыз ғой, 2090 жылға дейін дедіңіз, дұрыс па? Теңіздің өзі. Мысалы теңіз кен орны. Мен енді сіздер енді тікелей осы шикізатпен айналысасыздар ғой, дұрыс па? Мысалға энергетика, көмір қателеспесем сіздер де. Жоқ, көмір біз емес. Бірақ эксперт маман ретінде ойыңызды білгім келеді. Көмір бізде 600 жылға жетеді екен қор. Көмірдің көлемі біздегі запас айтатын болсақ 34-35 миллиард тонна бар бізде. Өте көп. Өте көп, ол әйтеуір 600 жыл болмаса 500 жылға дейін жетеді. 600 жыл деп айтпай қояйын. Біздер негізі санағанда жарты миллион ғасыр. Бірақ ол біздің дамуымызға байланысты ғой, мысалы ол ертең көмірді қалай пайдаланамыз. Бірақ біздер 400-500 жылға дейін жеткілікті деп санаймыз. Қаншалықты дұрыс пайдаланудамыз? Бұл экологияға байланысты. Экологияға? Қазіргі 80%-ы... Егер дұрыс аппараттар қойса Европада сияқты. Бұл негізі өте тағы да айтайын, ол өте мұқиятты болу керек. Негізі бұл ол осындай жаңа технологиялар ол арзан емес. Оны пайдаланатын болсақ, ол жердің тарифтің өсуі мүмкін біздің ұсынышларымызға. Социалдық аспекттерді туғызуы үшін. Сол үшін біздер өте мұқият ретінде қарап отырмыз, бірақ экология ретінде әрине ол сәйкес болу керек экологиялық сұранысқа. Иә, экология. Әрине бұл, бірақ көмір деген ол өте керемет шикізат. Одан біздер қазір 80%-ын тек өртке салып электр қуатын шығарып отырмыз. Иә. Бірақ оны да пайдалану деген өте терең. Оның тәсілі бар. Бірақ оның тәсілі бар, иә, оған арнайы бір көзқарас керек. Түсінікті, түсінікті. Көп рахмет сізге. Енді соңғы сұрақ. ОПЕК мүшелері өзіңіз көріп оқып отырған шығарсыз, енді Bloomberg-те жариялап жатыр бірінші рет. Яғни ақштың
картельге қарсы заңына байланысты риск бар екен ескертті. Мүмкін бар шығар. Мұнайдың бағасы қалай болуы мүмкін? Алда уақытта сіздің ойыңызша, как вице-министр, как эксперт? Негізі, негізі біздер 2017 жылы бір американ компаниямен бірігіп, ол кезде Қазэнерджи қоғамында бірігіп энерго отчет жасағанбыз. Және бұл болжаммен бірге. Сол біздің зерттеуім бірігіп жасалған зерттеуім бойынша осы жылда мұнайдың бағасы $80 да өсуі мүмкін. Бұрын 3-4 жыл бұрын 100 деп саналған, бірақ біздер өте былай жан жақтан қарап шыққанымызда бұл былай ортаншы болжам бойынша $80 көлемінде болатын сияқты. Бірақ бұған әрине бұл ОПЕК плюс және әлемде болып жатқан жағдайлар тікелей әсер етеді әрине. Енді мысалы қазіргі уақытта Венесуэлада болып жатқан жағдай ол да әсер етуі мүмкін. Иран және басқа мысалы Сирия елдің әрине ол бәрі әсер етеді. Әрине бұл мұнайға тікелей байланысы бар. Бұның себептен ол баға өте байланысты. Бірақ сонда да біздер осы $80 деп күтілудеміз, бұл бірақ ресми ретте емес, ол менің ішкі жеке зерттеу эксперт ретінде айтатын болжам. Керемет. Көп рахмет сізге, Болат мырза. Мен ойлаймын, көмір тақырыбында біз алдағы уақытта бір талқылауымыз қажет деп ойлаймын. Мүмкін кеңес берерсіз, мүмкін бағыт берерсіз осыған қатысты, себебі бізде үлкен қор бар, бірақ біз қаншалықты дұрыс пайдаланудамыз сол қор деген сияқты сұрақтар туындайды. Көп рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз және мұнайдың бағасы әрине өсе берсін. Өсе берсін бір жағынан. Бірақ бір жағынан өссе бізде мынадай бір пікір бар ғой. Президенттің айтқаны, қателеспесем, мұнайдың бағасы өскен сайын біз экономикалық жағынан дұрыс жұмыс жасай бастаймыз, жаңа өндірістер аша бастаймыз, ойлана бастаймыз деген сияқты. Яғни жан жақты плюсы бар, өссе де түссе де деген сияқты. Бірақ әрине сіздерге өскен жақсы. Жоқ, бірақ оның өскенде оның лимиті бар ғой. Мен мысалы сізге енді жазбайтын болсаңыз, енді бір тарихтағы болған оқиғаны айтып берейін. Мен 2007 жылы біздерді Саудия Арабияға шақырған. Ол кезде патша тірі болған, бұрынғы патша Абдалла екінші. Ол кезде Гордон Браун бұл Ұлыбританияның премьер-министрі болған. Сол жиналысқа біз шақырған, мен қатысқан болған. Қазақстанның біздің тарапымыздың. Сол кезде жиналыстың сұрағы жоғары бағамен көрісу. Ол да жаман. Ол кезде 140-тан асып кеткен баға болды бір баррельдің. Әрине бұл осылай, и бұл зияны тиді. Оның зияны мен сізге айтайын, мысалы $140, $150 бір баррель бағасы болатын болса, бүкіл ана темір шығаратын, химияны шығаратын оларда бағасын көтереді. Бағасын көтереді және нарыққа, одан кейін нарық түскен кезде олар түсірмейді бағасын. Тұтынушыларға бағасы өседі, тарифтердің бағасы өседі. Ол да біз үшін де өте жақсы жағдай емес. Біздер айтамыз, сәйкесінше тіпті бензиннің де бағасы көтерілуі мүмкін. Әрине, біздер айтамыз, біздер 65-тен мысалы $80 дейін болатын болса, баға бізге ол жақсы. Өте ыңғайлы ма Қазақстан? Бізге қазір жақсы жер. Керемет. Одан төмен болса, әрине 65-тен 50-ден төмен болса, өте жаман біз үшін. Риск бар, ә? Риск емес, біздер негізі убытқа қаламыз. Түсінікті, түсінікті. Сәттілік тілеймін жұмысыңызға, Болат мырза. Құрметті көрермен, бүгін біздің талқылаған тақырыбымыз, бұл әрине негізгі талқылаған тақырыбымыз, Қазақстан наурыз айының ортасынан бастап мұнай өндіру көлемін азайтады, сонымен қатар қарашығанақ және қашаған кен орындарындағы жөндеу жұмыстарына байланысып отыр. Бұл туралы Қанат Бозымбаев айтқан болатын. Бүгін бізде студияда қонақта болған вице-министр, танымал сарапшы Болат Ақшолақов. Ертеңгі де сәттілік бізбен бірге болсын.